Мерке ауданында диқандар тұқымды зертханадан өткізіп барып жерге себуде. Себебі аудан басшысы осылай талап қойып отыр. Өнімділігі мол, жоғары сұрыпты тұқым егілмейінше еңбекті ақтау оңай емес. Бүгінгі таңда барлық себілетін дән тұқым зерттеу лабораториясынан тексеруден өтуде. Көктемгі дала жұмыстарына аудан шаруалары белсенділік танытып, ауа райының қолайлығын пайдаланып, қызу жұмыстар жүргізуде. Осы орайда аудан әкімінің орынбасары Бақытхан Әбжаппаров Ақтоғын ауылдық округінің шаруаларының жұмысымен танысты. Біздің ауданда жалпы егіс көлемі 102 мың гектардың үстінде, биылғы көктемгі дала жұмыстарына ауданның барлық елді мекендеріндегі, барлық округтердегі техникалардың бәрі жұмылдырылған. Ол техникалардың бәрі көпшілігі жаңарған, биыл жаңару проценті былтырғыдан да жоғары, былтыр 22-ші жылы 11%-тен асып түсті. Ақтоған ауылдық округі тау бөктерінде орналасқандықтан суармалы жері мол, егінге өте қолайлы. Шаруалар бірлесе кооператив құрып, егіс жұмыстарын жүргізуде. Сол жаңа техникалардың арқасында шаруалар өз жұмыстарын дөңгелетіп жүргізіп жатыр. Қазіргі таңға 30 мың гектарға жуық арпа дәнін себу жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетейік, мұнда 513 трактор, 78 соқа, 92 дән сепкіш, 10 дана тұқым дәрілейтін техника егіске жұмылдырылған. Қазіргі таңда жоспарланған 29750 гектар арпаның 20174 гектары егіліп үлгеріпті. Дәурен Долырбай, Ләззат Серікбай, Еркін Жасыбаев, Мерке ауданынан.